Қазақ-қырғыз шекарасындағы жағдай күннен күнге ушығып барады. Бергі бетке өте алмай тұрған көліктердің саны 500-ден асты. Ал бензиндері таусылған жүргізушілер жыларман күйде жәрдем сұрайды. Үш тәуліктен бері көлікті түнеген олар мұнда ешқандай жағдайдың жоқтығын айтып наразы. Нәр татпаған жұрт ашыға бастаған. За 9 часов 2 машины проехало. Всего 2. Холодильники 6 штук отключили без солярки. Сейчас здесь начнется паника. Все поплывет. И грузы, и нервы вместе с ним. Все пойдет. МЧС. Ауылы аралас, қойы қоралас, қырғыз бен қазақ шекарасындағы жағдай осындай. Жүк көліктерінен құралған кептеліс бүгін тіпті рекордтық көрсеткішке жетті. Біз қазір тура бір сағат бұрын Қарасау бекетінен шығып, қырғыз тарабына жаяу жүріп келеміз. Ал кептелістің соңына жету тіпті мүмкін емес. Алды 3 тәулік, арты 1 тәулік осында тосылған жүргізушілер жанармайлары таусылып, ас-ауқаттан тарығып жатқандарына ашынады. Ничего нету. Вот мы стоим уже больше суток. Нету ни туалетов, нету ни питания. Как показывают, что МЧС поставили палатки, там где что, вот вы снимаете сами, видите, что ничего нет, условий нету никаких. Я сол тұр мына, солярка бітті мына жігіттердікі анау. Рефтер күнімен істеп жатыр, оларда да соляркалар бітіп жатыр. Скоропорт. Білмейміз, ешкім келген де жоқ мына жерде, аштан ашы жатыр бәрі. Жүргізушілердің айтуы бойынша 3,5 шақырымға жеткен кезек кептеліс. Міне, біздің түсіру тобымыз кептелісті жоғары көріністен көрсету үшін андай жүк көліктерге мініп түсіріп жатыр. Көлік үстіндегі көріністі көріп, кептеліс соңына жаяу жетпесімізді білдік. Аяғы қырғыз ауылдарының ішіне дейін жеткен жүк көліктері қарыс адам жасамай тұр. Кеше кешкілік 6 мен 10-ның арасында сең қозғалғандай болғанмен, түні бойы бірде бір КАМАЗ өтпеді дейді ел. Жүргізушілер сенбі жексенбі тіпті қатынас тоқтайды дегенді естіп зәре құты қашып отыр. Сұраймыз, амал жоқ, тамақ жоқ, басқа жоқ. Нерден біреуден сұрайын десең, ешкім ештеме айтпайды, тұрмыз мына жерде. Не өтесің деп те айтпайды, не өтпейсің деп. А ертең бұларда выбор президента. Ертең ол оған неғып жауап тастаса біз не істейміз мынаны? Біреу келіп шешіп беріңдер мынаны. Ал кептеліс соңындағы жүргізушілердің төзімі әбден таусылған. Шаш етектен шығынға баттық деген кәсіпкерлер бұзылған тауарларын көрсетіп жыларман. У вас скоропорт, сива. Сзади казахстанская машина, молоко стоит. Два дня уже стоим, солярка идет, спорится вот наш товар. Мы уже четвертые сутки здесь стоим, солярка на исходе, есть нечего. Что нам делать? Кто вот это вопрос может решить? Ел кеден бекеті күшейтілген режимге көшкені қырғыз экономикасына зардабын тигізуде деп санайды. Айта кетейік, мұндағы 300-ге жуық көліктің 60%-ы қазақстандық азаматтар. Почему люди должны страдать? Почему должны наши фермеры страдать? Организуйте вот это МЧС. Куда смотрят? Куда наши? Вот правильно. Мы голодуем, мы уже не знаем, куда ехать. Люди по 3 сутки вот тут горячее не кушали. Осылайша көлікті түнеп қалжыраған жұрт ашуға әбден булыққан. Ал кедендегі бұл қолайсыздық қашанға дейін созыларын ешкім айтпайды. Нұрай Нұрахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Қырғызстаннан.